Жеңіл атлетика федерациясы жылдың қорытындысын шығарып, үздік спортшы болып Маргарита Мұқашева танылды. Желаяқ Қазанда өткен жазғы универсиада жарысында 800 метр қашықтықта бас жүлдені жеңіп алған болатын. Сондай-ақ, биыл әртүрлі халықаралық сайыстарда айрықша өнермен көзге түскендер қатарында Дмитрий Карпов, Виктория Зябкина, Никита Филиппов, Роман Валиев, Марина Айтова және Анастасия Сапрунова бар. Үздік бапкер Александр Дениска, Сергей Кулибаба және Любовь Никитенко атанды.